жеті жерде он жаңа операциялық жүйенің түрлерімен құрамы ресми расталды. Орланған уақыт Apple Voucher-лықтан қорқылмаған екен. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабардың басында сандар мен атаулар туралы. Жеті жерде он. Жоқ, көбейтудің қажеті жоқ. Он дегеніміз Microsoft ұсынған терезелі жүйенің кезекті үлгісі. Енді оның да жеті бірдей түрін орнатуға болады екен. Таңдау бар деген сөз. Redmond корпорациясының өкілдері бұл мәліметті ресми растап, олар несімен ерекшеленетіндігін айтып берді. Ең қарапайым үлгі Home деп аталады. Бұл үйдегі компьютерлерге арналған. Windows 10 Pro дегені бар. Бұл кәсіби Windows 8-дің орнын басуы тиіс. Бұл жаңғандай десктопты және мобильді құрылғыларға арналған жүйелер пайда болады. Тізімде Windows 10 Mobile бар екен. Ол диагоналі 8 дюйм болатын сенсорлы экрандарға арналған. Mobile Enterprise дегені тағы бар. Бұны ірі және орташа кәсіпорындар мен фирма қызметкерлері смартфондар мен планшеттеріне орнаталады. Және сол Enterprise-дің ноутбукке арналған үлгісі бар. Бұл жағдайда корпоративті ақпараттық қауіпсіздік пен қашықтықтан әкімшілендіруге көңіл бөлінген. Одан басқа оқу орындарына арналған Education үлгісі пайда болады. Және соңғысы Windows IoT Core. Күрделі жүйе сіз бен бізге арналмаған. Болжам бойынша бұл өндірістік жұмыстар үшін қажетті терезелі жүйе. Apple кезектерет мүлт кетті. Мұндағылар не себепті бұрыннан өздерінің өнімдеріне орнатып келе жатқан функцияны қолданбағаны белгісіз. Apple Watch ұрлықтан тіпті қорғалмаған екен. iDownload блок ресурсының редакторлары тәжірибе жасап, іс жүзінде Apple-дің ақылды сағатының қорғанысын қалай шайналып өтуге болатындығын дәлелдеп берді. Бір сөзбен айтқанда құрылғы қорғалмаған екен. iOS 7 пайда болғалы бері iPhone-ды ұрлау күрт тыйылған еді. Себебі алма құрылғыларында Activation Lock функциясы пайда болды. Нәтижесінде телефонды парольсіз қолдану мүмкін болмай қалды. Сол секілді аталған функция ақылды сағатқа орнатылар деген үміт болған еді. Алайда Apple мамандары бастарын ауыртпаған көрінеді. Нәтижесінде ақылды сағатқа бұл функция орнатылмаған. Видеодан Apple-дың ақылды сағатын басқа телефонмен байланыстыру оңай жүзеге асқанын көруге болады. Брендке табынушылар Watch операциялық жүйесінің жаңартылуын күтуде. Ал құрастырушылар адам көп шоғырланған жерде қымбат құрылғыны тығып ұстайтын болған. Жэньчжэнь университеті мен Колумбия университетінің ғалымдары 3D бояу түрін ұсынуда. Америка мен Қытай командасы күрделі суреттерді 3D объектілерге бейнелеу тәсілдерін көрсетіп берді. Әрине, гидрографиялық басу бұрыннан бар тәсіл, алайда құрастырушылар көбіне шектеліп қалған еді. Олар бірін-бірі қайталайтын суретті басатын. Себебі пленка қай жерінде созылып, қай жерде қосылатынын анықтау қиын. Егер 3D модельдеу мен соңғы технологияны қолданатын болсақ, объектінің қай жеріне қай сурет түсетіндігін анықтап алуға болады. Осы себепті күрделі объектілерді бояйтын мүмкіндік туып отырып, мысалы мына мысықты шынайы жануарға ұқсату үшін оны арнайы пленкасы бар ваннаға 3 рет малып алған. Әрине, нәтижесі таңғалдырарлық. Кемшілігі де жоқ емес. Жазық жерден бөлек объектінің иілген бөліктеріне сурет салу мүмкін емес. Түстері де күнге шағылысып анық көрінбейді. Есесіне арзан, шағын затқа туындыны бейнелеу құны 100 теңге айналасында. Хабарымыздың соңында әдеттегідей ғаламтордан алынған қазақта бейне баян айдары. Мобильді болыңыздар, хай-тек әлемінің жаңалықтарын жіберіп алмаңыздар, ал Пронет бағдарламасының әрбір шығарылымын 24 кезде арнасының сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.